Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз 2 минутта дайын болатын таңғы пицца жасайтын боламыз. Бізге осындай нан керек болады. Қамыр жасамаймыз. Осылай нанмен бетін алып тастап отырып, яғни майонез қолдандым. Майонезді барлық жеріне жағып шығатын боламыз. Ұсақтап турап алған колбасамызды бетіне жайғастырамыз. Сырымызды қырғыштың көмегімен осылай ұсақтап өткізіп алдым. Сырды көп шашқандарыңыз дұрыс, себебі сыр өте әдемі болып шығу үшін пиццамыз. Укроп қолдандым. 2 минутқа микроволновкаға салатын боламыз. Видеода көріп тұрғандарыңыздай пиццамыз дайын болды. Өте керемет, дәмі де әдемі болып шығады. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Енді біз пиццамызды осылай кесіп аламыз. Свежий әрі ыстық, жұмсақ таңғы асқа керемет болады. Көріп тұрғандарыңыздай жұмсақ пицца дайын болды. Міндетті түрде сіздер жасап көріңіз. Егер де сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Менің каналымның дамуына өз үлесіңізді қоса кетіңіз. Келесі видеода көріскенше.